Мақта отбасы қуатты мемлекет кепілі. Облысы ғышкістер департаментінде осындай тақырыпта конференция өтті. Жиында қоғамды қауіпсіздікті қамтамасыз етіп жүрген полицейлер жанялармен бірге қатысып, өздерінің отбасылары жайлы баяндады. Отбасы күні қарсаңында өткізілген шараға арна тілшілері куә болып қайтты. Залға жылған бұл азаматтар өзгелерге берг отбасының нағыз үлгісін көрсете алады. Олар атқарып жүрген қауіпті де қиын жұмыспен қатар, мықты отау құра білген. Полицейскийлер тек қана жұмыс істемейт, олар да семьясын құрады, семьясы бар, балапандары бар, бір-бірінен үлгі алу керек. Жақсы семьядан үлгі алу керек. Бүгін жақсы семьяларды көрсетеміз. Сондай үлгілі отбасылардың бірі Махабат пен Сәбит Шайкеновтердің жанұясы. Олардың отасқандарына 10 жылдан астам уақыт өтіпті. Ішкі істер органдарында қызмет ететін ерлі зайыптылар бүгіндері екі бала тәрбиелеп отыр. Құқық қорғау қызметі қатаң тәртіпті талап ететіндіктен отбасы мүшелері де оған үйренісіп кеткен. Таңертең тұру, мектепке жиналу, балабақшаға жиналу сол бір уақыт, сонымен таңертең бірінші мектепке барамыз, сосын балабақша, содан кейін жұмыс орнына барамыз. Сол сағат 8:30 жұмыс уақыты басталады, сол кешкі сағат 5-6-ға дейін, сосын балаларды алып, сол үй жаққа барамыз. Дома бабушка с дедушкой. Біз жұбайымыздың ата-анасымен тұрамыз. Сол кісілер баланы бағуда көп көмектеседі. Егер біз мектеппен балабақшаға үлгермей жатсақ, балаларды атасымен әжесі алып кетеді. Жиын барысында сөз алғандар полицейлердің тек қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етіп қана қоймай, әр жанұяның тыныштығын қорғайтындығын айтты. Сондықтан отбасы мен барша елдің тыныш өмірін қамтамасыз етіп отырған бұл жандарға қандай құрмет көрсетсең де артық етпейді. Елбасының жарлығымен 42-тің 2-ші жексенбісі елімізде отбасы күні болып белгіленген. Дәстүрді мәдениетті сақтап, оны ұрпақтан ұрпаққа жеткізуде жанияның алар орны ерекше. Ал полиция қызметкері болғандықтан көпшілік біздерді отбасына көңіл бөле бермейді деп ойлайды. Бірақ ол қате пікір. Әрине, жұмыстың қиындығына байланысты көп жағдайда үйде бола бермесек те, бала тәрбиесіне ерекше назар аударамыз. Жиында қызметте адал әрі үлгілі отбасын құра білген тәртіп сақшыларына арнайы алғыс хаттар табысталды. Ал сахна төріне жайғасқан отбасылар көпшілікке өздерінің жанұялары жайлы баяндап, бастан өткерген қызықты оқиғалармен бөлісті. Мағжан Ахмадин, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.